Израиль билігі ЮНЕСКО мен ынтымақтастығын уақытша тоқтатты. Ресми Тель-Авивтің мұндай қадамға баруына халықаралық ұйымның Иерусалимдегі қасиетті орындарға қатысты қабылдаған қарар себеп болған. Ұйым Тель-Авивтің мұсылмандарды Иерусалимдегі қасиетті жерлерге кіруге шектеуін айыптап, олардың айтуларынша мұсылманша қолданған. Сондықтан Израиль тарапы қарар ғибадаттауы мен жоқтау қабырғасының иудей дінімен тарихи байланысы жоқ дегенге саяды деп оған наразылық танытып жатыр. Премьер-министр Биньямин Нетаньяху Израиль тарихы қасиетті орындарға қатысы жоқ деу, Қытайдың ұлы қорғанға, ал Мысырдың пирамидасынмен байланысы жоқ деумен бірдей деді. Палестина тарапы ұйымның бұл қадамын оның тәуелсіздігін тануға шақыру деп бағалады.